Алматыда қоғамдық көлікте жүру тарифі 150 теңгеге дейін өсірілсін. Не болмаса, автопарктердің шығыны толық субсидиялансын. Оңтүстік Астана тасымалдаушылары қалалық әкімдікке осындай өтініш білдірді деп хабарлайды Тенгриньюз. Автобустар мен троллейбустағы тариф соңғы рет 2012 жылы көтерілген. Ол кезде билет бағасы 50 теңгеден 80 теңгеге дейін өскен. Ал 2017 жылдың тамыз айынан бастап, қоғамдық көлікте қолма-қол төлеушілерге тариф 150 теңгеге дейін қымбаттаған болатын. Тасымалдаушылардың дерегінше, дизельдік отын бағасы 2012 жылдан бері 77,8%-ға өскен. Ал газдың бағасы 33 теңгеден 70-ке дейін қымбаттаған. Бұған қоса, жаңа автобустардың бағасы да 57%-дан 317%-ға дейін шарықтаған. Қазақстандық банктер өнеркәсіптерге несие беру арқылы қолдау білдіріп жатыр. Осылайша, өнеркәсіптік секторға берілген банк қарызының жылдық көлемі 9%-ды құраған. Energyprom KZ сарапшыларының есебінше, өсімнің жартысынан астамы қайта өңдеу саласына тиесілі. Өз кезегінде өнеркәсіптер өздеріне жүктелген міндеттемелерді мүлтіксіз орындауға тырысуда. Мәселен, мерзімі өтіп кеткен қарыздар көлемі бір жылда 3 есе қысқарған және портфельдің 6%-нан аспайды. 2017 жылдың қараша айының қорытындысы бойынша өнеркәсіп саласына бөлінген қарыздар көлемі 1,9 триллион теңгеге жеткен. Бұл бір ай бұрынғы көрсеткіштен 2,3%-ға артық және дәл осындай кезеңмен салыстырғанда 8,5%-ға көп. Әдеттегідей банк қарызы қайта өңдеу саласына көп берілген. Оның жалпы сомасы 1,3 триллион теңгені құрады. Тау-кен саласына 368,7 миллиард теңге және өзге салаларға 281,3 миллиард теңге бөлінді. 2017 жылдың қаңтар-желтоқсан айларында Қазақстанда өңделмеген және жартылай өңделген алтын және оның ұнтақтары өндірісі көлемі 85 тоннаны құрады. Өсім 2016 жылмен салыстырғанда 13,8%-ға артық. Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрлігінің статистика комитеті ақпараты бойынша дәл осы кезең аралығында өңделмеген және жартылай өңделген күміс және оның ұнтақтары өндірісі көлемі 1,058,605 килограммды құраған. Бұл көрсеткіш 2016 жылмен салыстырғанда 10,8%-ға төмен. Android операциялық жүйесі Apple компаниясына маңызды нарықтан iOS-ты ығыстырып тастады. 2017 жылдың қараша айына дейінгі 3 айда Google платформасы АҚШ, Еуропа және Жапония елдері нарығында жағымды көрсеткіштермен жайғасты деп хабарлайды Хайтек жаңалықтары. iOS-тың АҚШ-тағы үлесі жыл санап азайып барады. Құлдырау 4%-ды құрап отыр. Дәл осындай жағымсыз көрсеткіш Ұлыбританияда да байқалады. Францияда 2%, Италия мен Испанияда да Apple жүйесінің әлсіреуі байқалады. Ал Жапониядағы iOS үлесі 5,5%-ға төмендесе, Android керісінше 6,1%-дық пункт жинаған. Қараша айында жалпы үлес 48,4%-ды құрады. Десе де, Apple компаниясы Қытай нарығындағы үлесін жақсарта алды. Ондағы iOS өсімі 5%-дан асқан. Жалпы iPhone өндірушілеріне Қытай нарығы өте маңызды. Себебі, бұл нарық табыс әкелетін елдердің тізімі де 3-ші орында тұр. Еуроодақтағы жаңа жеңіл көліктер саудасы 2017 жылдың қорытындысы бойынша 3,4%-ға өсіп, 15,138 миллион данаға жетті. Еуропалық авто өндірушілер қауымдастығы мәліметінше, бұл 2007 жылдан бергі ең жоғарғы көрсеткіш. Сауда көлемі бойынша PCA Group үздік атанды. Бір жылда олардың еуропалық нарықтағы жаңа көліктер саудасы 28,2%-ға өскен. Suzuki компаниясының көрсеткіштері 21,3%-ға, ал Toyota-ныкі 13%-ға артқан. Тізімдегі кейінгі орындарға 8,8% өсіммен Kia және 2,3%-бен Volkswagen Group орналасты. Жалпы 2017 жылы жаңа көліктер ең көбі Литвада сатылған. Бұндағы көрсеткіш 30%-дан асқан. Венгрияда 20, Болгарияда 18,5 және Хорватия мен Польшада 17% сауда өсімі байқалған. Жер жаһандағы адамдар саны белсенді түрде өсіп келеді. Сәйкесінше қарапайым ішіп-жеммен қатар жоғары технологиялы құрылғыларға деген сұраныс артып, түрлі тауар түрлерін тұтыну көрсеткіші де ұлғаюда. Бұған қоса, тұрмыстық қалдықтардың мөлшері де арта түсуде. Осы орайда адамзат өткен ғасырдың ортасынан бастап қоқыстан арылудың жолдарын іздей бастаған еді. Себебі, бұл мәселе тек экологиялық тұрғыдан емес, экономикалық тұстан да зор проблема. Қалдықтарды екінші қайтара пайдалануға болады. Болатын
материалдар өте көп. Құрамында қайта өңдіретін пайдалы заттар, бөлшектер табылады. Ал соңғыларынан жаңа өнім шығаруға болатыны белгілі. Жыл сайын Қазақстанда 5-6 миллион тонна тұрмыстық қалдық жиналады. Әр адамға шаққандағы есепті келтірсек, бір адам күніне 1 килограмм, ал жылына 330 килограмм қоқыс тастайды. Өкінішке орай, осынша қоқыстың тек аз пайызы ғана қайта өңдеуден өтеді. Барлық тасталған қоқыстың тек аз көлемі ғана іріктеліп қайта өңделеді. 2016 жылы бұл көрсеткіш 2,6% құраса, 2017 жылы қатты тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеу көрсеткіші 9%-ға дейін ғана өскен. Жыл сайын Қазақстанның қоқыс полигондарында қаржылай есептегенде 60 миллиард теңгенің пайдалы заттардан құралған тұрмыстық қалдықтары қайта өңделмей бос қалады. Мәселе елімізде тиісті зауыттардың жетіспеушілігінен туындап отырған жоқ. Қызығы, қоқысты қайта өңдейтін кәсіпорындар саны артқан сайын, қалдықтардың да көлемі арта түседі. Нағыз парадокс. Кәсіпорындарға шикізат, яғни қайта өңдеуге жарайтын қалдықтар жетіспейді. Оның үстіне өндірістік қалдықтар да тапшы. Сондықтан біз қалдықтарды жинап, оны зауыттарға жеткізу бағытында зор жұмыс атқаруымыз керек. Ол үшін қалдықтарды бөлшектеп жинап, ескі көліктердің қалдықтарын жинайтын кәсіпорындарды қолдауды нығайту қажет. Бұл бастаманың жүзеге асуына тарифтер, яғни темір жол, электроқуаты және су тарифтері де ықпал ететін болады. Айта кетер тағы бір маңызды мәселе. Тұрмыстық қалдықтарды сұрыптау процесі азаматтардың тұрғын үйінен басталуы тиіс. Бірақ өкінішке орай түрлі қоқыстарға арналған арнайы контейнерлер тек кейбір елді мекендерде ғана бар. Бүгінгі күні қоқысты сұрыптап бөлуге арналған арнайы контейнерлер 40 елді мекенде қойылып жатыр. Оның ішінде қала, аудан орталықтары мен ауылдар да бар. Келер жылы және әрі қарай одан да көп аймақтарды тиісті контейнерлермен қамтамасыз етуді жоспарлап отырмыз. Негізінде біздің елде тұрмыстық қалдықтар үшке бөлінеді. Олар пластик бөтелкелер, электрқуатын үнемдейтін және балқытылған лампалар. Мысалы, Германияда қоқыс 7 түрге бөлінеді. Әр қайсына жеке-жеке контейнерлер қарастырылған. Алайда, ескере кетері, бұндай жетістікке неміс елі 10 шақты жыл ішінде жетті. Тұрғындарды тұрмыстық қалдықты бөліп төгуге үйрету оңай болған жоқ. Сондықтан Қазақстан бұл істің тек басында ғана екенін түсіну керек, дейді сарапшылар. Оның үстіне бүгінде елімізде орталықтандырылған қоқыс шығару жүйесіне қосылмаған елді мекендер де бар. Біз қалдықтарды бүкіл республикадан жинай алатын дәрежеге жетуіміз керек. Қазір бізде қоқыстардың кейбір түрлері ірі қалаларға жақын жерлерден ғана жиналып алынады. Және де бұл іспен заңды тұлғалар айналысады. Ендігі ретте біз заңды тұлғалармен байланысты нығайтып, ауылды елді мекендерді басқару ісін қолға алуымыз керек. Тағы бір мәселе – қайта өңделетін шикізатты терең өңдеу ісі. Бізге толық қайтарымды экономикаға көшу қажет. Қазір пластик қалдығының белгілі түрінен флекс немесе түйіршектер жасап шығаратын кәсіпорындар бар. Бірақ бізге дәл осы өнімдердің қайта өңделіп, мысалы бұрынғы пластик бөтелке қалпына келтіретін өндірістерді ашу керек. Сол гранулалар қайта өңделіп, азық-түлік өнеркәсібінде қайта пайдаланылатын болса, қайтарымды экономиканы қалыптастыра аламыз. Бүгінде республикамызда қатты тұрмыстық қалдықтарды жинап, тасымалдап, жоятын 130 кәсіпорын бар. Олардың ішінде 19-ы қоқысты іріктеп, сұрыптау ісімен айналысады. Онда көбінесе пластик, металл, қағаз және әйнек материалдар қайта өңдеуге жіберіледі. Нәтижесінде аталған қалдықтардан 20-дан астам өнім түрі шығарылады. Қалдықтардан шығарылатын өнімдерге тоқталсақ, оның ішінде жарақаттан қорғайтын төсеніштер, бордюрлар, үй шатырларын қаптайтын материал, кәріз жүйелерінің люктары жасалады. Бұдан басқа өнім түрлері өте көп, бәрі қайта өңделген қоқыстан істеледі. Қазақстанның жасыл экономикаға көшу тұжырымдамасы 2013 жылы бекітілген болатын. Онда елдің қатты тұрмыстық қалдықтарын қайта өңдеу деңгейі 2050 жылы 50%-ға дейін жетуі тиіс деп жазылған. Сондай-ақ, бұл процесс барлық заманауи экологиялық және санитарлық талаптарға сай болуы тиіс екендігі де айтылған. Бұл үшін заңнамалық тұрғыда шешілуі тиіс бірқатар мәселе бар. Мәселен, Қазақстанға қазір тұжырымдамада белгіленген қалдықтарды басқарудың жаңа кешенді жүйесін қалыптастыру қажет. Мысалға, бүгінде Германия тек ішкі қалдықтарды өңдеп қана қоймай, қоқысты сырттан өз елдеріне тасымалдауға көшті. Еліміз қоқысты көміп, өртеп жатқанда немістер осылайша қалдықты табыс көзін айналдырып отыр. Десе де, бұл бағытта істеліп жатқан қазіргі шағын қадамдар Қазақстанды экологиялық таза, экономикалық тиімді болашаққа әкеледі деген сенім зор.